12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, эфирде бір күн бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Жібек Жұмаділәқызы. Бүгін біз түйе шаруа қожалығының бір күнмен танысатын боламыз. Түйенің, сүтінің емі жайында, жалпы түйе туралы тың ақпарат алатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Саламатсыз ба, Нұржауға, қалыңыз қалай? Жақсы болады. Жамбыл телеарнасы бір күн бағдарламасы. Сіздер бір күндеріңізбен танысуға келдік. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Түйе туралы біраз ақпарат беруге дайынсыз ғой? Дайынбыз. Жақсы. Онда ең бірінші сұрақ, қанша уақыт болды осы түйе шаруашылығымен айналысып жүргендеріңізге? Бала кезімізден айналысамыз ғой. Аталарымыз айналысқан. Солардың қолында өстік. Солардан көріп өстік, білеміз. Қаншалықты қиын түйе бағу? Қиын ғой енді қазір. Қазіргі заман кезде мал көп, жер тар. Бағу қиын. Айдай-айдай. Бірақ сонда да түйеден бас тарта алмай жатырсыз. Тарта алмаймыз енді. Себебі ата кәсіп. Ата кәсіп. Атаңыздан келе жатқан, былай қарағанда ата әжеміздің көзі, иә? Иә. Бұл түйелер несімен ерекшеленеді? Басқа төрт түлікке қарағанда. Енді ерекшелігі осы түйені әйтеуір өзіміздің ауылда өсіріп, сауып, шуатын ішеміз. Емдік қасиеттері бар. Асқазанның жараларына еме ішіп келіп, шетелден келіп ішіп адам, Қырғызстаннан келіп. Сондай емдік қасиеттері бар ғой. Түйе қанша жыл өмір сүреді? Түйе 25-30 жыл өмір сүреді ғой. Қазіргі таңда өзіңіздің қанша түйеңіз бар? Өзі ағайындардың 400 түйеміз бар өзіміздің. Сауыш етін бала жағамыз бар дейді. Артылғанын сатамыз кішкене күн көріс көзден. Жалпы осы 4-5 түйені бағу үшін қанша қаржы керек болады? Қаржы талап етеді ғой, шөбі бар. Иә, шөбі бар, иә. Жемі бар. Басқа енді басқалай өздері жайылып келеді, азанда шығарып балалар бағып кетеді. Айдап келеді. Бір күні қалай өтеді түйенің? Өтеді ғой енді бір күні. Таңертең жайылымға барып келеді. Жайылымға барып келеді. Күніне неше рет сауасыздар? Үш рет сауамыз. Азанда, түсте, кешке. Үш мезгіл саулады дейді. Келмей қалатын күндер болады, екі мезгіл саулық болады. Ол ешқандай? Әсер етпейді. Қанша литр сүт берді? Бәрі қалай ғой, бір түйе бір литр береді, екі литр береді. Күндік үш мезгіл айтып отырмын. Барлығы бізге келіп, нямондасып тұрғандай дауыстарын шығарып. Ал мінезі қандай түйенің? Мінезі ашушаң ғой. Ашушаң болады ма? Ашушаң болады. Үйретеміз өзіміз қолдан. Бір түйені қолға үйретуге қанша уақыт кетеді? Бұны 3-4 күн уақытын кетеді. Жабылмай әйтеуір байлап қойып, саулап қойып, сөйтіп үйретіп аламыз. Сіздің өздерінің екпелері бар шығар, иә? Екпелер бар, аха. Көктемде келіп, туған кезде қанын алады өздері. Тексереді, иә? Барса деген бар. Тексереді. Вакциналарын салып тұрады келіп. Жақсы, емдеп тұрамыз. Түйенің сізді жақтырмай тұрғанын қалай білуге болады? Енді түкіреді ғой. Түкіреді ғой. Суға шыдамды дейді. Шыдамды. Қанша күн су ішпей жүре береді? Енді 2-3 күн, 3-4 күн ішпей жүреді ғой.
Суды берсеңіздер? Бізде бірақ су тапшылығы жоқ қой, та өзендер бар, таластар бар. Негізі бай, суды бермей, іше берсеңіз ішпей. Ал негізі су тұрса да ішпей жүрген ба? Жоқ, су тұрса ішеді ғой, күнде ішеді, азанда ішіп кетеді. Кешке ішеді кетеді. Шөп құрғақ, қазір бұрынғыдай жаңбыр жоқ. Ал енді осы түйе бағудың пайдасы? Пайдасы? Білмеймін, әйтеуір сол бала кезден осы түйені көріп қайтқаннан кейін қимайсың. Иә. Қасында жүресің осылай. Бала шағамызбен әйтеуір әке шешеміз бар. Бойынша онда ештеңе жоқ па? Жоқ, көктемде қырқылады ғой, май айында. Бір рет қырқылады? Бір рет қырқылады. Иә, жаңа айтады ғой, сүті, сусын, еті, тағам, үшінді киім деп, иә? Көрпе қылып істейді. Өнімі көлгөсір дегенде осыдан шыққан шығар, иә? Бұрында әжелеріміз сол көрпені істейтін, көрпелер істеп жатады. Қазіргілер істемейді ғой. Қазір мақта дамыған заман. Қазір басқа ел білмейтін қандай ерекшелігі бар? Біз таң қалатындай. Мен көп адам таң қалып суретке түсіп жатады. Көрпеліндей мал деп. Басқа енді. Әйтеуір сондай елдер қызығады ғой, біз енді үйреніп қалған білмейміз, көзімізге қажет түйе көрсек те бұрылып кете бересің. Бірақ өзінің ерекшелігі? Ерекшелігі мінуге үйретуге болады, екі өркеш сулар інгені. Солар мінуге үйретеді. Мал бағамыз. Сіз анау көшеге, паркке шығып, саябаққа шығып, міне суретке түсеміз деген табыс көзін жасауға ойыңыз жоқ па? Ондай ойым жоқ. Неге? Ол өте үлкен табыс қой, мысалы түйені көрмейтін адамдар бар. Біздің ауылда ондай бәрі білет, түспейді ғой. Жоқ, сыртқа апарған оңай емес қой. Сыртқа шығады ғой. Көлік керек. Қайтып оңай емес, алыс бізде. Мысалы қалаға апарып паркке қойып қойсаң саябаққа, оған бәрге суретке түседі. Мен түскенмен оған налогы бар, жаңағы андай мындай болады, ондай бәрі болмайды. Иә, өзінің бір қиыншылығы бар. Иә, қиыншылығы бар. Өзің жерің болу керек, қиын ол жақта. Ал енді қазір екінші рет сауатын уақыт келді, иә? Аха, екінші рет сауатын. Сіз өзіңіз сауа бересіз ба? Жоқ, келіншегім сауады. Онда біз сұхбатты әрі қарай сіздің келіншегіңізбен өрбітейік, иә? Міне, құрметті көрермен, түйені сауу процесі. Қазір міне, бісміллә, Гүлмир әпке түйені сауып жатыр, бір түйе 3 минуттай сауылады екен. Гүлмир әпке былай қарай аласыз ба? Сауып алыңыз онда, иә, жақсы. Жаңағыдай ақпараттарын айтып өтейін, бір түйені 3-4 минут сауылады, 1 литрден 2 литрге дейін сүт береді екен. Сонымен қатар ешқандай зиян жоқ, өте пайдалы. Мінезі қатты емес, шатақ емес, жуастау сияқты. Гүлмира ханым, қалайсыз? Саламатсыздар ма? Қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Жаңа айтып отырмын да, түйені сауып тұрсыз, үйреніп алыпсыз, бәрін ас болып алғансыз ғой. Келін болғаныңызға қанша жыл болды? 12 жыл болды. 12 жыл. Келін болып түскен кезде бірінші түйені көрген кезде қандай әсерде болдыңыз? Қорқыныш болды. Иә. Қорықтым, өмірімде түйе көрмегенмін. Иә. Қазіргі таңда? Қазір енді қорықпаймыз, сауа береміз. Иә. Ал бірінші түйе сауыш деген кездегі жауабыңыз қандай болды? Қорқамын дедім, сауа алмайын дедім. Иә. Ал енді қазір өзіңіздің бір күндік өміріңізді айтып өтсеңіз. Сіз қазір азанда түйе сауамыз, мал жайғаймыз. Қиын емес па? Қиын емес. Үйреніп қалдыңыз. Үйреніп қал. Ал енді сүттің пайдасы туралы айтып өтесіз ба? Сүттің пайдасы асқазанға ем, сүті. Сауған кезде ішу керек. Шұбаты ем. Жүні киім тоқса жемпір болады. Не болады? Өте пайдалы, иә? Өз етін жесең пайдалы, бәрі пайдалы. Отбасыңыз, балаларыңыз туралы айтып өтсеңіз. Отбасым, жолдасым бар, 6 балам бар. Тамаша, көп балалы ана. 2 қыз, 4 ұлым бар. Қандай керемет. Үлкен ұлым 6-шы сынып оқиды. Тамаша. Ең кішкентайы 10 айлық. Ата-енеңіз? Ата-енем тұрдық, 3-4 жыл тұрдық. Қазір бөлек тұрамыз. Ата-енем де ауылда тұрады. Өзіңіздің осындай шаруашылығыңызға ризасыз ба? Ризамыз. Өкінбеймін. Иә. Сіздің түйенің бір біз білмейтін ерекшелігін айтып өтіңізші.
өзгөчөнүн эрекшелиги. Теппейди. Адамга катты азыр жүрөт. Сиз коркпайсыз э азыр? Теппейди, жуас. Жана сауган кезде түйөнүн боталары жаңагы сиырдын бузагындай жабысып катып калмайды экен, э? Бүтүп кусак кетеди бул. Кетип калат, э? Ягъни сүтүнүн кунарлыгы коюп жүрдү, э? Құрметті көрермен, қазір менде де дебют болайын деп тұр. Гүлмира әпкеден үйреніп, түйені сауып көрем. Құрметті көрермен, біз қазір өзіміздің рөлдерімізбен ауысатын боламыз. Гүлмира ханым, міне менің микрофонымды ұстаңызшы. Мен сауып көрейін, е? Кәне, бисмиллахиррахманиррахим. Негізі түйені оң жағынан сауады екен, бірақ бұл түйенің ерекшелігі сол жағынан сауға болады. Қалай? Селекті былай істейсіз. А, міне. Селек жіберіңіз. Аха. Қолыңыз былай істейсіз. Кәне? Қолыңыз былай. Былай. Қолыңыз былай өткізесіз. Аха. Қысасын. Міне үйреді. Қатты. Қатты ауырмай ма? Қыса берсеңізші. Ондай. Менің бұл, мысалы, түйені сау үшін біраз күш керек сияқты. Мен аяп тұрсам, қатты қысып, сұғу керек екен. О? Қатты-қатты қыс. Екі қолымен саусыңызшы. Кезек-кезек пе? Қараңыз қалай қызық. Ауырмайды екен. Не, құрметті көрермен, 1 литрдей сүт берді. Бай қарағанда сыр, түйе сауы оңай сияқты, себебі тез ейді, тез саулады, және 2 литрге дейін сүт береді. Бай қарағанда жаңа мен қолым қатты күші керек екен. Мен аяп тұрсам, аяудың қажеті жоқ екен, сезілмейді. Үлкен рахмет, енді қайтадан рөлімізден ауысайық. Тамаша, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Тағы да болашақтағы мақсатыңызды айтып өтсеңіз осы кезде, е? Болашақта осы жүйелерді көбейту. Иә, көбейтіп. Көбейтіп. Табыс тауып, е? Табыс тауып, иә. Өзіңіз жеке кәсіп ашсаңыз, кереметін сатып. Керемет болады. Қазірден де шұбат сататын шығарсыздар. Сатамыз, аха. Литр қазір нешеден сатылады? 800, 700, әр қалай. Аха, қолжетімді бағада. Ең бастысы емі, емдік қасиеті өте тамаша, иә? Құрметті көрермен, біз бағанадан бері нұржауғымен айтып жатқан түйенің қымыраны қаздам көрекші. Дәмді. Кішкене қышқылдау дәмі бар. Бірақ қышқылды жақсы көретін адамдар жақсылап шетін сияқты. Осындай сүт ақ мол көп болсын. Құрметті көрермен, біз әл қазір Нұржау ағаның ағасы Бекбау Мұрзамен танысатын боламыз. Түйенің ерекшелігі туралы айтып береді. Айта беріңіз, аға. Саламатсыздар ма? Түйенің ерекшелігі бұл саусаң сүт, шуаты бар, жүні бар. Еті бар. Еті бар. Бұның енді... Жақсы, түйенің... Міне жайын айтып беріңізші, асауы болады, жуасы болады деп айтыңыз. Түйенің асауы бар, жуасы да бар, асауларын үйретеміз. Айтады ғой, түйе ашуланса тісте болады, жібермей қояды, түкіріп жібереді деген қаншалықты рас. Бар енді ондайлар, бірақ редкі кездеседі. Көбінесе жуас болып кетеді. Көбінесе жуас болып кетеді. Ал енді өзіңіздің ініңіз Нұржау туралы біраз ақпарат берсеңіз, қандай адам жалпы? Нұржау інім. Енді бәріміз осы мал шаруашылығымен айналсамыз енді, бәріміз
бір-бірімізге көмектесіп, ол кісі де білет, аталарымыздан әйтеуір асырап келеді. Мінезі қандай, жұмысқа икемі қандай? Икемі мінезі жақсы, айтқан тілді алады. Жалпы енді осы мал деп малға қарап отырмыз енді. Түйе шаруашылығын дамыту үшін, түйе асырау үшін қандай мінез керек адамға? Мінез төзімділік қой, төзімділік болса бәрі болады. Еңбек етсең ерінбей, қоядарын тілембей. Сіздерде осы түйе шаруашылығын бөлек өздеріңіздің жұмыстарыңыз бар ма? Тек түйе шаруашылығымен аласыздар ма? Жұмысымыз сол, мал бағамыз. Ал болашаққа мақсаттарыңыз, армандарыңыз? Арманымыз енді бар ғой, оған... Пазенда, үлкен пазенда ашсаң. 100 шақты түйені алдыңызға алып келсе. Ол да болады, ол енді оған бірден жете алмайды ғой адам енді. Жәме еңбек етіп, қазір бәрі қымбаттап. Бірақ мақсатыңыз бар. Иә. Алға қойған арманыңыз бар, иә? Жаңа айтып отыр ғой, асау түйелер бар, иә? Ол түйелерді сауға қалай үйретеміз? Бұл түйелерді енді қарап тұрсаңыз, анау артқы аяқтарын тұсаймыз. Сосын бір айдай сауып үйретеміз. Үйренгеннен кейін тұсауын шешіп тастаймыз. Бұлардың да енді мінезділері бар. Бірақ әйтеуір бағынбайтын зат жоқ, бағындырамыз ғой. Мысалы айтады ғой, аюды намазға өткен таяқ деп жатады. Мысалы жаңа шатақтау мінездерін көріп жатырмыз түйелердің, иә? Бір-бірінен ұзақ тұрып қалса, төбелес басталады екен. Ондай кезде өздеріңіз тәрбиені таяқпен көрсетесіз. Тәрбиені беріп аламыз ғой енді. Жақсы, Бекбау аға, сізге алғысым шексіз, бірақ толымды ақпарат бергеніңіз үшін. Ал біз өз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, тағы түйенің өркештерінен де ерекшелік табуға болады. Мысалы, бір өркешті мынандай түйелер аруана деп аталады, ал келесі бір түрі ол нар. Міне, мұлай. Және осы түйелер сүтті келеді екен. Нұржауаға, енді болашаққа деген арманыңызды, мақсатыңызды айтсаңыз. Болашаққа енді үкіметтен көмек болса, ол сол мал пазенді ашып кішкене, мал шаруашылығын ұлғайтып, түйемен айналысып, бала жағамызға үйретіп кішкене. Атадан дарып кеткен затты, соның бәрін ұлғайтсақ айтып, көмек қол болса үкіметтен мал алсақ кішкене, аз пайызбен кредит берсе деген. Басқа сол мал әйтеуір тастағымыз келмейді ғой бала кезімізде. Енді болашақта субсидияны түйеге де бөлсе, рахат түйеге бөлсе, жақсы болар, нұр болар еді. Нұржауаға сізге үлкен рахмет айтамын. Түйенің ерекшелігін айттыңыз, қасиетін айттыңыз, емін айттыңыз. Мысалы, бір шама біз білмейтін ақпарат алдық. Құрметті көрермен, бір күн бағдарламасы осымен өз мәресіне жетті. Келесі бағдарламада кездескенше сау болыңыздар.